О, короче, тамақ жеп болдым ғой, ё-моё. Қой, орнымыздан тұрайық. Еба, далада не хабар болып жатыр екен өзі, ёптікі. Мынау мынау мусор не? Еба, дым түсініп жоқпын, әйтеуір сасып жатыр. Е, Мә, мам. Құрсын, мынау ютубердің үйін сасыттық әйтеуір. Әйтеуір кездеді. Так, е, ман, достар, мына жылқыларды. Айтпақшы, сізбен амандасып кетейін. Сіздің Рома келеді, иә. Так, мына жақта бір Рома кезеді деп жатыр ма? Рома кезеді жүр ма, не, біздің ауылда қашан келді ол? Мә, үйің әдемі. Достар, міне, бізде, короче, ютуб хаусты жаңарттық қой, достар, өте керемет болды деп ойлаймын. Лайктарыңызды басыңыздар. Өзгерттік қой, достар, мынаңыздар. Достар, мынау кәдімгідей дерзко болды, ә. Каналға тіркеліп отырыңдар, осы үшін лайк басып отырыңыздар. Ә, не, Рома кезеді жүр ғой. Қазір үйіне үйге барамыз. Мен білмеймін оны. Ойбай. Так. Сәлем, қасыңызда бар ма үйде? Э, чё там, брат? Э, чё там, е? Қолыңа кепка ұстап алғансың ғой, қалай, достар, не хабар? Көктер ала кетіп біреу үйретті. Короче, де, ана жер мен сасып, мен құм болып жатыр. Сол жерін сасып отыр, сол жерді қазып көрейік. Осы қандай? Білмеймін. Қазір. Заттарымды бірдеңе орныма келемін деп отырмын да. Қазір, қазір, қарайшы, өзім точно ма, е, қазір күтші. Отырып қарайыншы. Тамақ бар ма? Қарным ашып кетті. Е, қалай деген, бірде бір тоңа жоқ қой. Еба, шынымен де, ё-моё, ана жақта бірдеңе болып жатыр ғой, е. Иә. Ё-моё, барлығында біздің ауылда мусор сеуіп кеткен ба, е? Мэр не қарап жүр, е? Тым ақша ойлап ұстады. Сен де ашып кеттің ба? Иә. Күте тұр. Қайсы, көрсетші, мен вообще бірінші рет көріп отырмын оны. Қаяқтан шыққан бәле ол та? Сүйегі бір заттар шыға береді екен. Қайсы, көрсетші. Сол ғой, мен ютуб түскен осындай заттар. А, сен сен қатты шығарсың, сен не отырсың қарқылдап жүрсің? Тамақ алып қалыпты. Е, мынау емес па? Е, осы не? Е, фу, Е, мынау. мына осыдан мынау мынау не? Еба, мынау не вообще мынау? Е, фу. Іштерінде дым жоқ қой, на. Мусорлардың, е, мынау қандай мусор? Давай қашып көрейік. Е, қазір мына күнді ауыстырып жіберейін. Ана қазір қиын, менде күрек, лопата жоқ. Ка, күте тұр, мен де қазір көмектесіп жіберемін. Е, бірінші мына сындыру керек, е. Э, давай, давай, давай. Ө, сындырдым, е. Мен сындырдым. Мен мына жаққа сындырамын. Ө. Так, мына қайдан шыққан бәле? Ё-моё. Так, күт, мен лақтырып салайын. Э, мен қоя саламын мен. Так, фу, мына суды алып тастау керек, е. Қағып тастаймыз, е, мына суды. Шелек бар ма үйіңде? Шелек жоқ вообще мен. Шелек ұстамайсың ба, не? Мына ағызып жіберу керек қой. Фу, мына суды. Давай. Адам жеркенішті болды ғой. Бұздым. Ойбай. Мына. Ай. Мен жақсы істеймін мусорлар. Фу, мына қолымда заттары толып кетті, Рома. Бұза берші өзің. Қара. А? Не? Мына іші сасып тұр, е, кіріп көрейікші. Не? Ой, Рома? Қаққа кетіп қалдың, Рома? Ей, Рома! Ей! Уah! Арқам ай, арқам, арқам. Динозавр сүйегі. Сүйек. Сасып отыр ғой. Динозаврдың сүйегі деп кім айтты? Бәлкім, айдаһардың сүйегі шығар, сен қайдан білесің? Міне, құйрығын қарашы. Динозаврда ана динозавр ғой, құйрығы қатты тас. Ол динозавр емес пе? Динозавр? Иә. Еба, ол маң байлықтағы не ғой? Айтпақшы, қалай шығамыз, е? Тастың кирка бар. Еба, мынау терең жерде ғой. Не істеп жатсың? Тас алып отырмын. Е, күт, мына сүйегі ұстап қайтшы. Уа! О! Енді точно динозаврдың сүйегі. Жүр, тез бұзылма. О! Ема, сүйегі қалдырып қалған ғой. Хе, шалдар ұқсап. Ана, ана. Ай, Бұл қандай динозавр екенін білесің бе? білмеймін. Ана құйрығы бар да. Ана құйрық тас. Ой. Басқа еді екен, ә? Еба, ана бәрі қанша, мына біреу бар емес па да? Иә. 501 миллиондай тұрады ғой, еба. Достар, біз байитын болдық қой мына кезде. Е, конечно, байимыз, мынау вообще қымбат зат. Қатып отыр, е. Енді шығуды ойлайық біз. Давай. Ё-моё. Киркамен бұлай. Мынау тас, мынау тас та шығып. Ема, бұл деген мә, қалай тап болды, ей? Біздің ауылда қалай тап болып жүр ол? Мына тас. Еба. Сынады екен да, ескі ғой. Ну, сонда 13-ғасырда пайда болып кеткен зат сонда ол. Ма, короче, 0-ғасырдан, короче. Еба, Рома, шық, давай. А, берегись. Давай, давай. Давай. Достар, Опа. осы үшін лайк басыңыздар. Еба, менде 14 бар, 14 не? Менде екісі бар, бар ғой әйтеуір. Еба. Уа, достар, қайтадан қалып кетті. Құм лақтырып жіберейін ба? Давай, давай, Рома, давай. Рахмет. Енді мына мусорларды бұзып тастайық до конца. Ё-моё. Е, мына мега көрсетпеу керек, мен өзіне тартып алады, білесің ғой. Иә, білемін. Менің бір ана ай байлығым бар ғой бір. Мен бай болдым деген видеода да. Иә. Сол мері келді. Мына ақшалар менікі дейді де, тонап кеткен ғой. Е, давай онда, кеттік оны. Өйтіп хаусқа тығып қояйық, жүріп кеттік, е. Жердің астына былай тығып қояйық, лақтырып та. Так, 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 күте тұр. Е, ана холодильникті салып қой. А, жоқ, болмай ма? Ема, қаяққа салып қоямыз секілді. Е, давай сен маған. Е, короче, біз житель дым көрген жоқпыз да, сасып отқан жер екен. Соны айтамын деймін. Е, е, оны төбеге көтер, оны сен, е, оны сен өз бөлмеңе сал, мен өз бөлмеме салайын. Давай, давай. Өткіземіз ғой. Еба, мынау қырғын байлыққа теңелді деген осы ғой. Еба, мынау баймыз ғой біз енді. Еба, салып қойдым, е. Мына, бірақ мына іші сасып отыр ғой, сосын сасып жүрмей ма? Ема, бірақ білмеймін, бірақ сасып кетуі мүмкін. Шықшы ше. Мен компьютер көріп жатырмын. Еба, динозаврдың сүйегі шынымен де бар болуы мүмкін ғой да. Иә. Ал, достар, біз осы видеоны аяқтайық. Қазір бізге мына сатып келеміз. Сіздермен болған Хакер KZ мен Рома KZ. Ал, онысы көріскенше сау болыңыздар. Е, бой, менде сәл қатып кетті, достар. Ютуб хаусқа лайк басыңыздар.